майдан, намысын елдің қорғадың, сағынышымсың сарғайған. Бауыржан, бұл кешке Жамбыл қарттың алдына барып келейін. Ей Бауыржан, неге жемейсің? Көк бала мısың? Жоқ, жемеймін. Не болды саған Бауыржан? Мен мұнда сыбаға жеу үшін келген жоқ. Мен сыбағаны мынау соғыстағы немістерді жеңіп, туымды көтеріп келіп жеймін. Мен мұнда ұлы Жамбылдың соғыстағы солдаттардың ұлы әкесінің сарқытын жеуге келдім. Сол сарқытты жегенімді солдаттарға айта барамын. Бір дауыл сапырдығы бөктеңіз. Теңселтіп темір топан дүние жүзін, бетіне туған жердің өшпестей қып. Ер жазды өз қанмен жүргенізін. Нақ сол кез естідім мен ерді бірін. Атағы атын алып келді бұрын, үстінде туған елдің тұрды толқып, Бауыржан, Момышұлы деген бірін. Ақынның ақ сұңқардай жүрегі бар. Алқынның бірі көруге болып құмар, көктемде күркіреген күн даусын. Жер естіп, желкіл деген гүлін тызар, қан майдан қадалатып шөлдеген. Кез болдым жалтылдаған екі көлге, көл емес көздер ғой Бауыржанның, елестеп мұң көрінер бір көргенге.